Бір тал кессен, он тал ек. Осы қанатты қағидан ұстанған халық қалаулары бүгін жалпы қалалық сенбілікке шықты. Сенат және мәжіліс депутаттары ақкөле қара бешпетін спорттық киімге ауыстырып, 250 түптен астам ағаш отырғызды. Дәстүрге айналған шараның басты мақсаты қала көшелерінің тазалығын сақтап, экологиялық мәдениетті қалыптастыру. Қос палата өкілдері елордамыз қай жағынан алса да, басқаларға үлгі болып, көш бастау қажеттігін осы тұрғыда тазалық мәселесі маңызды рөл атқаратынын айтты. Сондықтан әр азамат осы игі шараға өз үлесін қосып, жұмыдырықтай жұмыла еңбек ету қажет. Бір түп ағаш отырғызсаң да, бір кішкентай көшені тазаласаң да, сол осы қалаға менің қалам сондай, менің астанам сондай таза, сән салтанатты болса екен, дүниежүзіндегі басқа қалалардан кем емес, мейлінше алда жүрсе екен деген сезім тәрбиелеу қажет. Парламент сенатының депутаттары бүгін сенбілікке зор қуанышпен шығып отырмыз. Өйткені Астананың мерейі, елдің мерейі, ердің мерейі, баршамыздың ұлтымыздың мерейі. Сондықтан Астанамыз көркейе берсін деген ниетпен бүгін қызу сенбілікке қатысып жатқан жағдайымыз бар.